Қайырлы күн, құрметті оқырмандар, менің арнама қош келіпсіздер. Қазіргі кезде өріктің сезоны өтіп жатыр, яғни өріктер езіліп есіктің алдына түсіп жатыр. Сол езілген өріктерді тастамай, 2-3 қайтара жуып, блендердің көмегімен немесе ет татқыштың көмегімен езіп алсаңыздар болады. Сол езілген өріктерімізді міне осылай езіп аламыз. Осы езілген өріктерімізді сүргіштің көмегімен өткізіп аламыз. Осылай өзін өткізсеңіздер де немесе бұлай қиын десеңіздер, аздап су қоссаңыздар өте оңай өтеді сүзгіштен, солай өткізіп аламыз. Содан соң осылай өріктің қабықтары қалады, оларды пайдаланбаймыз. Міне осылай барлығын өткізіп аламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, қанша көлемде өрік шықса, сол көлемде 2 есе су құямыз. 2 есе су құямыз, осылай газге орташа отқа қоямыз. Өте дәмді, қою, әдемі компот шығады. Міндетті түрде сізде осы рецептпен жасап көріңіздер. Содан соң шекерін саламыз. Мен бұл жерде шамамен 2 килограммдай шекер салдым. Шекерін енді өздеріңіз дәміне қарай көресіздер. Осылай араластырып аламыз жақсылап. Содан соң қайнаған соң бетіне шыққан көбіктерді міндетті түрде алып тастаймыз. Осылай бұрқылдатып бір қайнағаннан соң астын баяу отта қойып, және 10-15 минутқа қойып қоямыз. Содан соң банкілерімізді де жуып, стерильдеп аламыз. Міндетті түрде буға стерильдеп аламыз. Содан соң қайнаған компоттарымызды осылай барлығын құйып, банкі жауғышпен қатырып жауып аламыз. Осымен компотымыз дайын, ас болсын, сіздер де жасап көріңіздер.